Саламатсыңдар ма? Бізде кезекті өзін-өзі тану сабағы. Сабағымыздың тақырыбы жер біздің ортақ үйіміз. Құндылықтарымыз сүйіспеншілік, қасиеттері бәрін жақсы көру, достық, татулық. Мақсаты оқушыларға жер біздің ортақ үйіміз екенін түсіндіре отырып, сүйіспеншілік құндылығының мәнін ашу. 5 Т ережесін естерімізге түсірейік. Тәртіп, тазалық, талап, тыныштық, татулық. Жарайсыңдар. Жерді не үшін қадірлеп күту қажет? Жер жомарт деп неліктен айтамыз? Өзің жерге қамқорлығыңды қалай көрсетер едің? Сұрақтарға мұқият жауап беріңдер. Келесі кезекте сабақтың дәйек сөзі. Туған жер алтын бесік, асыл анам. Қайырбеков. Қане балалар бірге қайталайық. Туған жер алтын бесік, асыл анам. Сұрақтар. Табиғат ғажаптары дегенді қалай түсінесіңдер? Дәйек сөзден қандай ой түйдіңдер? Табиғаттан қандай әсер аласыңдар? Табиғат аясында ненің үні, қандай дыбыстарды естуге болады? Келесі кезекте мұғалім сие. Жер анамыз. Қоғабай Сәрсекеевтің Жер анамыз мәтінін мұқият тыңдаңыздар. Бейбіт бақшада ішінің топырағын қопарып, оңды-солды шашып, ойнап жүреді. Өтіп бара жатқан бір қария: "Әй бала, жерді мұнша неге қорлайсың? Қайта қадірлеп күтпейсің бе? Ол сенің асыраушың анаң ғой" деді. Балшықты анаң дегенің аң-таң болған бейбіт: "Менің анам үйде, аты Зейнеп" деді. "Балам, онда сол Зейнеп келінге айта бар, түсіндірер" деп қария ұзай берді. Бейбіт үйге келді. Анасы баланың үсті басын көріп ренжіді. Тамағын ішіп, көңілі жайланған соң бейбіттің есіне қарияның айтқан сөзі түсті. "Апа" деді ол, "мына бір шал жерді босқа қопарма, ол сенің анаң" деді. "Ол деген не? Сен не дедің?" деп сұрады Зейнеп. "Менің анам үйде" дедім. "Балам-ай, неге сонша кір, балшық болып келгеніңді енді білдім. Ол кісі саған дұрыс айтқан. Жер бәріміздің анамыз. Онсыз тіршілік жоқ." Бейбіт әлі аң-таң болып отыр. Шешесі де қарияның сөзін айтты. "Жер анамыз дейтін себебіміз неде? Ішетін суымыз, жейтін нанымыз жедік. Дұрыстап ұғып алған тіпті адам қажетінің бәрін жерден алады. Қағаз, қарындаш, тіпті машинелерді жасайтын темірді де жер береді. Мысалы, жаңағы жеген қаймағың сиырдың сүтінен алынады. Сиыр да жердің шөбін жемесе сүт бермейді. Сүт болмаса қаймақ қайдан болады? Солай, балам, солай. Сондықтан да жер біздің асыраушымыз, анамыз." Бейбіт анасының әр сөзін зейінмен тыңдады. Түстен кейін бақшаға кіріп, қопарып шашып ойнаған топырақты тегістей бастады. Тіпті ақырын ғана алақанымен аялап, сипап қояды. Балалар, мұқият назар аударсаңдар, сұрақтарды тыңдап отырыңдар. Жер жомарт деп неліктен айтты? Жер мен адамның арасында қандай байланыс бар? Жерді неліктен күтіп қадірлеуіміз қажет? Жарайсыңдар, рахмет.
Келесі шығармашылық жұмыс. Алдарыңыздағы суреттерден табиғаттың әсем көрінісін жасайық. Бізде балалар оқулықтарымызда суреттер берілген. Соларға мұқият назар салып қарап, сурет табиғаттың әсем көрінісін жасаңдар. Ал балалар топпен ән айтайық. Роза Әлқожаның Атамекен әнін бірге шырқайық. Назарларыңызға рахмет. Келесі кездескенше сау болыңыздар.